Сәлем достар, парақшаны жоғалтып алмау үшін тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Тағы да қызықты видеолар салатын боламын. Балалар бақшасы. Әр күні балалар мектептен қайта жатып, алыста кетіп қалған құбыжықтың бақшасына келетін еді. Барлық жері жап-жасыл, шөптер, әдемі гүлдер, жемісті ағаштар егілген әсем бақша еді. Балалар бақшада қуанып, асыр салып ойнар еді. Бірақ бір күні құбыжық үйіне оралды. Ол бақшасында ойнап жүрген балдарды көріп, айғайлап, қуып шығарды. Бұл менің бақшам, бақшама неге сұраусыз кіресіңдер? Балалар қорқып, қаша жөнелді. Құбыжық бақшасына биік қорған салып тастады. Балалар бақшаға кіре алмай, қарап өтіп кетеді. Болды. Қыс мезгілі таусылып, көктем кіріп келіпті. Жерлер жап-жасыл түске боянып, гүлдер ашылыпты. Бірақ құбыжықтың бақшасында қыс таусылмапты. Қарлар еремепті, ағаштар гүлдемепті. Себебі балаларсыз бақша қаусырап қалыпты. Құбыжық терезеден қарап, не үшін көктем келмей жатқанын түсінбепті. Айлар өтіп, мезгілдер ауыса бастапты. Бірақ құбыжықтың бақшасында қыс мезгілі екен. Бір күні таң ата, құбыжық терезе алдында бір құстың сайраған даусынан оянып кетіпті. Орнынан тұрып, сыртқа қарапты. Керемет көріністі көріп, таң қалыпты. Бақшасы бұрынғыдай әдемі, жап-жасыл, ағаштар гүлденген. Балалар биік қорғанның бір тесігінен ұрлана кіріп ойнап жүр екен. Бір кішкентай бала ағашқа шыға алмай жылап отыр екен. Құбыжық бақшасына не үшін көктем келмей жатқанын енді түсініпті. Үйінен шығып бақшаға келіпті. Балалар құбыжықты көріп қаша бастапты. Құбыжық жаңағы жылап отқан баланы алып ағашқа отырғызыпты. Сонда ағаш жапырақ шығарып, гүл ашып шығыпты. Кішкентай бала қуанып кетіпті. Құбыжық балаларға қарап, балалар, бақша енді сендердікі, кіріп ойнай беріңдер депті. Балалар қуанышында шек болмапты. Олар күнде мектептен қайтып, бақшада құбыжықпен бірге ойнайтын болыпты.